Ирканат, я тебя поздравляю и тебе слово. Рахмет, Наталья, мен де сізді құттықтаймын. Амансыздар ма? Бүгінгі күннің басты жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Қазір көретіндеріңіз. Қытай Халық Республикасы Қазақстанда салынған зауыттар мен инвестицияларын қорғау үшін елге әскер кіргізет деген сыбыс рас па? Өйткені енді мына шетелдік инвесторларды қорғау жағын. Қазақстанның заңнамасы сырттан қарулы күштерді кіргізуге рұқсат бере ме? Өз елі, өз жеріндегі компанияларды қорғауға біздің қарулы күштер қаншалықты қауқарлы? Біздің елде адамнан көрі мұнай қымбат па? Мұнайшылардың жанайқайын ешкім естімей ме? Қазіргі уақытта күнделікті тұрмыс жағдайындағы... Батыстағы мұнайшылар президент Қасым Жомарт Тоқаевқа қандай үндеу жолдады? Бүгін елімізде қарттар күні тойланып жатқанда Ақтөбеде 74 жастағы ақсақал не үшін сотталды? Оған 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. 80-ге жақындаған қария 6 жасар қызға не істеген? Шығыс Қазақстанда көмірге талас кезінде адам өлтіру қалыпты жағдай ма? Марқұм нақты неден қаза болды? Бұл осымен нешін шөлім? Адамдар көмір көзегінде ажал құшып жатқанда жылы кабинеттерінен жиі шықпайтын шенеуніктер көмір мәселесін шешпей отыра бере ме? Бір апта бізде көмір болған жоқ. Қытай билігі Қазақстандағы өз инвесторларының қауіпсіздігіне алаңдап, тиісті шараларды қолға алмақшы деген ақпарат қоғамда қызу талқыланып жатыр. Тіпті Қытайдан қарулы күзетшілерін әкелмекші екен деген күдіктерін айтып жүргендер де бар. Бұл тақырыпқа қатысты еліміздің сыртқы істер министрі бүгін ресми пікірін айтты. Мүлдем қате ақпарат. Өйткені енді мына шетелдік инвесторларды қорғау жағын, ол жағын тек қана Қазақстан үкіметі қолына алады. Ал мына шетелден қарулы компанияларды алып келу де мүлдем болмайды. Өйткені біздің заңнамаға қарсы келеді. Өткен аптада Нұр-Сұлтан қаласында Евразия парламент спикерлерінің форумы өткен еді. Сол жиынға Қытай халықты өкілдерінің жалпы Қытайлық жиналысы тұрақты комитетінің төрағасы да келген. Қытайлық ақпарат құралдарының кейбірі осы сапар барысында Ли Чан Шу Қазақстан парламенті қос палатасының спикерлерімен кездесіп, өз инвесторлардың қауіпсіздігі мәселесін талқылады деп жазыпты. Қыркүйекте еліміздің бірнеше аймағында Қытай инвестициясына қарсы наразылық шаралары өткен. Қазақстанның Шалғай ауылдарында интернет тұрмақ ұялы байланыс реттелмей жатқанда үкімет өкілдері 5G желісін енгізуді жоспарлап отыр. Ал бірқатар елдің билігі осы технологиядан әзірге бас тартып отырғанын айту керек. Өйткені 5G желісінің адам денсаулығына әсері әлі толық зерттелмеген. Біздің үкімет өкілдері оны біледі, бірақ қауіпсіз екеніне сенімді сияқты. В октябре то, что проведется в Қазанда Египетте халықаралық электробайланыс одағының форумы өтеді. Сол жерде нақты стандарттар анықталады. Денсаулыққа қатысты мәселелер сынақтар нәтижесінде сараланбақ. Стандарттардың соңғы нұсқасы 2021 жылы бекітіледі деп жоспарланып отыр. Өз басым адам денсаулығына кері әсері бар технологияны енгізуге ешкімде ұмтылмайды деп ойлаймын. Интернеттің жоғарғы жылдамдықтағы соңғы үлгісі қазірдің өзінде Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында сынақтан өтіп жатыр екен. Ал жыл соңына дейін Шымкентте тестілеу басталмақ. 2023 жылдан бастап барлық облыс орталықтарын қамту көзделген. Цифрлық даму министрі бұл технологияны енгізу үшін үкіметтен шығын шықпайды деп отыр. Өйткені 5G желісін әрбір ұялы байланыс операторы өз мойнына алады. Есесіне ұялы байланысты пайдалану ақысы қымбаттауы мүмкін. Осы жерде айта кетсек, елдегі 6000-нан астам ауылдың жартысы ғана ғаламтормен қамтылыпты. Асқар Жұмағалиев олардың көбі 2G желісін пайдаланып отырған жоққа шығармады. Министр алдағы 2 жылда Қазақстанның 97% интернетпен қамтимыз деп отыр. Жуырда ғана жұмыссыз қалған экс-сенатор Бірғаным Әйтімова жаңа лауазымға ие болды. Кеше журналистердің қатысуынсыз жабық бастаңғы сияқты өткен сенаторлар кеңесінің алғашқы отырысында жоғарғы палатаның төрағасы бұрынғы әріптесін дауысқа салмастан тағайындап жіберді.
Кеңес төрағасының орынбасарлығына бәріміз жақсы білетін сенат депутаттарының ортасында беделді, осы кеңестің құрылуына белсенді атсалысқан Бірғаным Сарықызы Айтимованың кандидатурасын ұсынамын. Басқа ұсыныстар бола ма, пікірлер бола ма? Онда дауыс беруге қажет жоқ. Солай ғой. Сенат баспасөзі қызметінің таратқан видеосынан жоғары палатаның бұрынғы төрағаларының келгенін көруге болады. Бірнеше облыста әкім болып, шіркеу ішінде әулиелер сияқты суреті ілінген Сергей Кулагинде кеңестің мүшесі екен. Сенаторлар кеңесі консультативтік орган, яғни заң шығаруға тікелей қатыспайды, тек кеңес берумен шектеледі деген сөз. Екі сенаторларға соның өзі жеткілікті сияқты. Маңғыстауда жалақы өсіруді талап еткен мұнайшылардың наразылығы күшейіп келеді. Осыдан бір апта бұрын ғана жұмыстарын жаппай тоқтатқан жұмысшылардан кейін Емір Ойл компаниясының мұнайшылары президент Қасым Жомарт Тоқаевқа бейне үндеу жариялады. Сонымен бірге қазіргі уақытта күнделікті тұрмыс жағдайындағы айта келгенде тамақ, коммуналдық төлем, киім-кешек, тағы басқа тұрмыстық қажеттіліктердің бағасының өсуіне байланысты еңбекақымыздың жеткіліксіз. Емір Ойл мұнайшылар атқарып жатқан жұмыстарына жалақылар сай келмейді дейді. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаевтан еңбекақыны бірден 50%-ға көтеруді сұрап отыр. Осыдан кейін компания басшылығы жұмысшылардың талабын қарастырып, мұнайшылармен келіссөз жүргізіп жатыр. Айта кету керек, осыдан бір апта бұрын Синапек Қазақстан компаниясына тиесілі бірнеше кен орнының жұмысшылары жұмысқа шығудан үзілді-кесілді бас тартып, бірінен соң бірі бейне үндеу жолдаған. Бүгін елімізде қарттар күні тойланып жатқанда Ақтөбеде 74 жастағы тұрғын сотталды. 6 жасар қызға тәтті беріп алдап зорламақшы болған қария 6 жылға сотталды. Кішкене балам зорлап отырсың? Айта ғой. Ақтөбеде осыдан тура 4 ай бұрын тапатал түсте 6 жасар қызды зорламақ болған қартты тұрғындардың өздері ұстап алған. Оқиға куәгерлерінің сөзінше жасы 80-ге таяған азамат кішкентай қызды тәттімен алдап көп қабатты үйлердің бірінің артына апарып жаман ойын іске асырмақ болыпты. Мұны байқап қалған тұрғындар кішкентай қызды арашалап алған. Сот 2 айдан бері жабық режимде өтті. 74 жаста қарттың не әйелі, не баласы жоқ, жалғыз басты екен. Сот бүгін немересінде бүлдіршінге азғындық әрекет жасамақ болған оны 6 жылға соттады. Таджияқов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің жас балаларды азғындық жолға түсіру бабы бойынша қылмыстық құқық бұзған үшін кінәлі деп танылып, оған 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Педагогикалық лауазымдарды және кәмелетке толмағандармен жұмыс жасау құқығынан 10 жылға айырылсын. Жазасын қауіпсіздігі орташа мекемеде өтесін. Шығыс Қазақстан облысында қыс түспей жатып көмірдің қасіретін тартқандар қазірден көбейіп барады. Қатты отын сататын темір жол тұйығында ұзын сонар кезек, кіру үшін таласқан жандар жаға жыртысып бірін-бірі көлікпен басып кетуге әзір. Тіпті күні кеше ғана кезекте тұрған бір адам қаза болды дейді сол жердегі куәгерлер. Өскемендегі көмір сататын орындағы күндегі көрініс осы. Көмір үшін қызыл кеңірдек болған тұрғындар ала таңнан келсе де қара алтынға қолдары жетпей жүр. Тіпті отын таппаған елдің кейбірі қазірдің өзінде мына есіктің алдында түнейміз дейді. Бұл жерде соңғы күндері бірнеше тонна отынға бола төбелесте болған. Жаңа екіге қырқысып бірін-бірі өлтіріп сайыздады. Жақында мұзда адам қырылады, адамды өлтіретін жер болатын жақында. Алыстан келген азаматтардың көмір алуы тіптен қиындап кеткен. Анда санда ғана келетін алушылардың айтуынша, тұрақты түрде тасымалмен айналысушылар таныстықтың арқасында білгенін істеп жүр дейді. Олар жыл 12 ай тасиды, ана жерде ақыранды таниды, кассадан таниды, кіргізе береді оларды. Біз жылына бір рет келетін адамды танымайды, біз ол очередімізді аламыз, ана жерде тұрғамыз. Сон тұрамыз, бізге қашан жетеді сол. Мұндағы жұрттың көңілін тас көмірдің сапасы да көншітпейді. Кесегі көк тас, кейбірі ұсақ күл деп шағымдарады. Қойма басшысы көмірдің сапасына жауап бермейтінін бірден айтты. Ал кезектің түзілуіне вагон тапшылығы себеп болған.
Ана аптада теміржолдан вагон болған жоқ. Проблема боп қалды. Сосын қара жыра тұрып қалды. Екі күн семей. И вот бір апта бізде көмір болған жоқ. Қазан айы басталса да, Өскеменде жағдайы төмен отбасыларға жеңілдікпен берілетін қатты отынның бүгінде 50% ғана тасымалданыпты. Естеріңізге сала кетейік, былтырғы жылы дәл осы көмірдің жетіспеушілігіне байланысты үлкен шу болғанды. Қаражыра кен орнының басында кезек үшін бір азамат қаза тапқан еді. Самал Қабышева, Жанболат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Күздің қара суығы басталса да, Арыстың кейбір тұрғындары әлі құрылысшыларды сағына күтіп жүр. Қалада әлеуметтік нысандар құрылысы толығымен аяқталғанымен, жеке тұрғын үйлер арасында жөндеуі бітпеген баспаналар жетерлік. Кейбірі тіпті шатырының да жабылмағанын айтады. Қане бітті, міне жатыр ғой, айра жері ғой, ішін кіріп көрші, міне 6-7 бала тұрады. Арыстағы құрылыс жекелеген секторларда біткенімен, әлі аяқталмаған бөлігі де бар. Тұрғындар күн суытса, жағдайымыз қалай болады деп алаңдай. Тоқтап тұр. Кеше бір балдар көріп, басқа жақтың жұмысын істеп атамыз. Бітірдік, бүгін азаннан келіп, біз алатын болдық, мына жұмысты деді. Мақыл деді, бізге ертерек күткен дұрыс қойды. Бүгін азаннан бері күтіп отырмын, жоқ о балдар. Үйім біткен жоқ, енді сияшкісін енді құйып жатыр. Алдында екі апта істелінбеді. Қай хабарсаң, ой хабар, надо будет, сенің тамыңды істемейін деп кеткен Айдос деген бір бала. Қазір басқа біреу алды, істелініп жатыр қазір, тоқтап қалған жоқ. Бірқатар үйдің құрылысы бітуге таяу, енді бірі жартылай біткен, қабырғасы тұрғызылғанмен үсті жабылмағандары да бар. Обаста 20 үй ғана қайта бұзылады делінгенімен, қосымша зерттеу барысында сүріліп, қайта тұрғызылатын үйлердің саны 500-ге жетті дейді әкім. Кейбір үйлердің жаңағы құрылыстары неге созылды деген сұраққа, онда бірнеше себептер бар. Бірінші себеп жаңағы бастапқы кезінде жаңағы сараптама қорытындысына сәйкес оларға күрделі жөндеу болатын болса, құрылыс барысында оны бұзуға тура келді. Екінші себеп, үй иесі қосымша жұмыстар талап еткен. Үшіншіден, сараптама қорытындысындағы күрделі жөндеуге келіспегендердің ішінен үйлері бұзылғандар да бар дейді. Ал жөндеу кеш басталған үйлердегі жұмыстардың қашан аяқталары белгісіз. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы. Бүгін Өскемендегі қоғамдық көлік иелері мен қала әкімшілігі арасындағы сот басталды. Небәрі 340 мыңдай халық тұратын шағын қалада қоғамдық көліктерге қатысты осыған дейінде талай рет шу шыққан. Көліктердің дұрыс әрі уақытылы жүрмеуі, тиісті қызметтің көрсетілмеуінен әбден жалыққан жұрт жолдарды жабуға дейін барған. Ал бұл жолғы дау билет құны. Қала әкімдігі менен тасымалдаушылардың арасындағы тартыс маусым айының аяғында басталған болатын. Оған қоғамдық көлік иелерінің зейнеткерлер мен балаларға арналған жеңілдіктің күшін жоямыз деген уәжі себеп болған. Шілденің бірінен бастап билет құны бәріне бірдей 90 теңге болады деген қоғамдық көліктердегі мына хабарландыру жүргіншілердің ашуызасын туғызды. Қаладағы қарсы болғандардың қарасы күн өткен сайын көбейді. Тасымалдаушы компания өкілдерімен тікелей келісімшарт жасасқан қалалық әкімшілік келіспеген соң бұл өзгеріс енбей қалды. Алайда қоғамдық көліксіз күн көруі қиын ел әлі де алаңдаулы. Жеңілдік міндетті түрде керек, әсіресе балалар үшін қажет. Олар табыс тауып отырған жоқ қой. Ал ата-аналардың бәрінің қаржылай шамасы келе бермейді. Зейнеткерлердің де жайы белгілі. Ал бүгінге дейін бір бітімге келе алмаған қос тараптың арасындағы дау ақыры бүгін сотқа жетті. Келісім шартты бұзу туралы талап арызды Өскемен қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы берген. 4 келісім шарт бойынша бірнеше бағыттағы көлік қатынасы бұзылды дейді. И прежде чем обратиться в суд, мы перевозчика ставили неоднократно в известность именно о нарушениях ежедневных и ежемесячных по нарушению регулярности. Сонымен қатар 7-15 жас аралығындағы балалар да шілде айында толық билеттің құнын төлеген екен. Келесі сот отырысы қазан айының 7-сі күні өтеді. Шешім сол күні шықпақ. Айта кетейік, әкімшіліктің сол күні қаладағы тағы бір ірі тасымалдаушы компаниямен соты болмақ. Жанболат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Тікелей эфирде Информбюро. Солтүстік Қазақстан облысында тұрғындар алтын өндіріп жатқан зауыттың жабылуын талап етеді. Сөздерінше 5 жылдан бері кен орнынан радиация бөлініп, адамдардың ағзасын улап жатыр. 5 шақырым жердегі кен орны ашылғалы бері онкологиялық аурулардан адам өлімі көбейіп кеткен. Почему народ, мы каждый день здесь живем, дышим, кушаем, питаемся.
и умираем, туда уходим. Вот это надо, что ли, вам? И вас это не волнует, да? Қорқытпай Қожахметов алтын өндіретін орында бір жылдан артық жұмыс істеген, кейін қан қысымы көтеріле берген азамат, жағымсыз істен уланып жатырмыз деп жұмыстан өз еркімен кеткен. Ол зауытта жұмыс істеп жүріп, алтынды тазалау үшін қолданатын натрий цианиді маңайға таралып жатқанын өз көзіммен көрдім дейді. Цианид натрий жерге кетіп жатыр, ВХБ-сқа, сол раствор кетіп жатыр. Оны ешкім жапқан жоқ. Мен істеген кезде жапқысы келген, жаба алмады. Адамыш бүкіл рудан сыртқа шығару керек. Бұлаға оның тұрғындары кен орнынан бөлінетін радиация адамдардың ағзасын улап жатыр дейді. Тіпті радиация ауаға жайылып, ауыл тұтынатын жерасты суына да бөлініп жатқанына сенімді. Қазір ауылдағы азаматтардың көбі қан қысымы жоғарылап, денсаулықтары нашарлай бастағанын айтады. Айтуларынша соңғы 3 жылда қатерлі ісікке шалдыққан 10-ға жуық адам көз жұмыпты. Құзырлы органдар осының бәрін тексеріп, дәлел-дәйектерді көрсетсін дейді. Біздің өлшеген суымызда неге радиация болды, бұлардың өлшеген суларында неге радиация болмай шығады. Вот мәселе қайда жатыр. Значит, бірдемен жасырғаннан кейін олар екіншіні де жасыруы мүмкін. Сондықтан біз оларға сенеміз бе? Сенбейміз. Әулие Голд Майнинг зауытының өкілдері тұрғындардың шағымы бойынша жауап бермек түгілі, кен орнына жан-жағынан күзет қойып, камераға сұхбат беруден бас тартты. Ал тиісті мамандардың сөзінше ауылдағы санитарлық жағдай тұрақты екен. У нас проводилось. 2018-2019 жылдарда тексердік. Нәтижесі нормативтен төмен екенін көрсетеді. Ешқандай шектеу шығу байқалмайды. Керісінше көрсеткіштен төмен. Мамандар елді мекен тұрғындары қолданатын құдықтағы су радиацияға тексерілмегенін мойындайды. Тек халықтың шағымынан кейін ғана қажетті сараптамалар тағайындалатын болыпты. Руслан Расланұлы, Данияр Сүлейменов, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Еліміздегі үздік ақпараттық бағдарлама YouTube видео хостингінің алтын батырмасын ресми түрде иеленді. 31-ші арнаның әлемдік порталдағы Информбюро парақшасына жазылушылар саны 1 миллионнан астып, YouTube-тың өкілдері марапатты салтанат түрде телеарна басшылары мен бағдарлама ұжымына табыстады. Поздравляем вас с этим замечательным событием. Мы вручаем золотую кнопку YouTube Казахстан. Бағдарлама ұжымы бұл марапатты көп күтті. Көрерменге тек шынайы ақпарат пен сапалы өнім ұсынатын Информбюро мұндай үлкен жетістікке 6 жылда жетті. Себебі YouTube порталындағы бағдарлама парақшасы 2013 жылы ашылған. Информбюро бағдарламасы біраз жолды артқа тастады. Ал бағдарламаның ұжымы теленарықтағы ең үздіктерден топтасқан. Бізді болашақта бұдан да биік белестер мен марапаттар күтіп тұр. Бұл Информбюроның соңғы жетістігі емес. 31-ші арнаның Информбюро бағдарламасы ТМД аумағында алтын батырма иеленген алғашқы хабар. 1 миллион жазылушысы мен айына 2 миллион көрермен жинау үшін Информбюро ұжымы аз еңбектенген жоқ. YouTube-ке тек эксклюзивті материалдар мен қызықты оқиғаларды жүктеуге тырысты. Бұл бір жағынан бізге мақтаныш, бір жағынан бізге үлкен жауапкершілік. Ылғи да 31-ші арнаның Информбюроның видеолары YouTube каналда трендтен түспейді. Ары қарай да сондай күндеріміз жалғаса берсін. Тұмар телевизиялық байқауында 3 мәрте топ жарған Информбюро енді әлемдік желінің жүлделерін жинап жатыр. Телеарна басшылары алтын батырмамен шектелмей, келесі межені 10 миллион жазылушыға белгіледі. Ал YouTube-тың ресми өкілі Информбюро ұжымы үшін ол күнде алыс емес дейді. Жарас Ниязбек, Ринат Абылқайыров, Информбюро, Алматы. Нұрсұлтанда тіл фестивалі мәресіне жетті. Қазақ тілінің қолдану аясын кеңейтуге үлес қосқан әртүрлі сала өкілдері тіл тұғыры құрмет марапатына ие болды. Ал бір ай көлемінде өткен түрлі байқаулар мен конференцияларда мемлекеттік тілдің өзекті мәселелері көтеріліп, ғылыми, рухани, тағылымды дәрістер оқылды. Менің тілім ұлы дала рухы. Осындай атаумен өткен қалалық тіл фестивалі Елордада осымен 21-ші мәрте өткізіліп отыр. Мерекелік қорытынды кеште қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтуге үлес қосқан әр сала өкілдері тіл тұғыры құрмет марапатына ие болды. Солардың бірі Владислав Тен. Ұлты кәріс болса да Қазақстанға келіп, аз уақытта өзі меңгеріп алған мемлекеттік тілді өзгелерге үйретіп жүр. Мен кез келген тілдерді өзім тез үйрене аламын, тез үйрете аламын. Оған деген дәлі қазақ тілі. Бұған дейін бір ай көлемінде қалада 300-ден аса іс-шара өткізіліпті. Мемлекеттік тіл, ұлт тірегі, тіл аманат, ой зерек атты байқаулар мен конференциялар, жас ақындар мүшәйрасы, латын графикасын оқу жазу дағдыларын қалыптастыру семинар курстар нәтижесін берді дейді ұйымдастырушылар. Біз енді бір фестивальмен бір ғана шарамызбен түбегейлі тілдің мәселесін шешіп тастаймыз деп айтамаймыз. Бірақ үлес қосу, яғни сол тілді дәріптеп айта беру, қоғамдық қоғам санасына сіңіре беру, сол арқылы ықпал ету біздің мақсатымыз.
Фестиваль аясында қолға алынған шаралар легі әлі де жалғасуда. Жыл соңына қарай 800 тыңдаушыға енді латын әліпбиін үйрету жоспарланған. Сондай-ақ бейне сабақтар арқылы мемлекеттік тілдің қолдан саясын кеңейтудің жаңа форматын енгізу көзделіп отыр. Айжан Оралбекқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Алматы облысында қара жер қағайрылды. Талдықорғанның Ұйтас саяжайында кәдімгі көшенің жолы қарсы айырылып, 1,5 метрлік тереңдікте жыра пайда болған. Мұны көрген тұрғындар қатты қорққандарын айтады. Ұйтас саяжайының тұрғындары жолдың ортасынан екке бөлінген байқағанда құдды бір ақыр заманның белгісін көргендей қатты алаңдадық дейді. Себебі 1,5 метр тереңдіктегі жар бірнеше шақырымға созылып, үйімізге қауіп төндіреді деп қорққандарын айтады. Ал Талдықорған қалалық әкімдіктегілер көше бойындағы жыраның неден пайда болғанын былай деп түсіндірді. Трубалардың ескіргендігінен су жаңағы біздің траншеямызға, қазған траншеяға түсіп, содан жаңағы ұзындығы 40 метр, тереңдігі 1,5 метр жаңағыдай жар пайда болған. Бірақ та қазіргі күнге ол жарды қайтадан көм, дұрыстап жауып тасталды. Бүгінгі ақпараттар легі осындай. Сейсенбідегі жаңалықтармен таныстырған әріптесім Наталья Райм және Ерғанат Көпжасар. Көпжасайық, сау болыңыздар. Увидимся завтра в это же время. Берегите себя.